Көкшетау техникалық институты 1997 жылдан бастап кәсіби мамандар даярлайды. Ал негізі 1973 жылы қаланған. Курсанттардың білім алу үшін мемлекет тарапынан қолайлы жағдайда жасалып келеді. Бұл Көкшетау техникалық институтының қазғатардай тізілген түлектері. Бақандай 4 жылды артқа тастап, оқуды аяқтады. Еліміздегі азаматтық қорған саласына мамандар даярлайтын жалғыз жоғарғы оқу орны саналатын Көкшетау техникалық институтының түлектері қолдарына оқуды аяқтағандығын растайтын куәліктерін алды. Салтанатты шара Астананың 20 жылдығымен байланыстырылды. Себебі биыл оқуды 20-шы түлектер тәмамдауда. Ардақты ардагерлер, офицер мырзалар мен курсанттар, сіздерді Көкшетау техника институты курсанттарының мерейтойлық 20-шы шығарылымының салтанатты рәсімінде көруге өте қуаныштымыз. Бүгін біз Қазақстанның құтқарушылары аға жолдастармен бір қатарда тұрып, елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ететін 108 жоғары біліктілікті маманның қалыптастыруына куәгер болып отырмыз. Необходимо отметить, что эти молодые люди с особым старанием выполняли взятые на себя обязательства, учились достойно и выполняли взятые на себя обязательства. Наряду с учебой им выпала честь принимать участие в таких сложных и ответственных мероприятиях, как ликвидация последствий чрезвычайных ситуаций в поселке Оразак, защита города от Басар при угрозе подтоплений в прошлом году, эстафета огня 28-й, Всемирной зимней универсиады 2017 года, обеспечение безопасности международной специализированной выставки «Экспо-2017». Также в этот день путевку в жизнь получают 34 офицера, направленных нашим институтом в вузы МЧС России и Беларуси. Сегодняшний юбилейный выпуск является праздником и для первых выпускников КТИ, которые также прибыли на сегодняшнее мероприятие для того, чтобы поздравить институт. За 20 лет своей карьеры большинство из них добились многого. Институт 20 жылдан астам уақытта 4500 маманды дайындап шығарған. Ал сырттай оқу бөлімінде төтенше жағдай саласының қызметкерлері өз біліктіліктерін шыңдайды. Биылғы түлектердің саны 108, олардың барлығы лейтенант шенін алды. 4 жыл білім алған жас мамандар теориялық оқудан бөлек өңірдегі құтқару жұмыстарына да белсенді жұмылдырылған. Мәселен, олар Атбасар қаласы мен Оразақ ауылын көктемгі ағын су басып қалғанда құтқарушылармен ұйық тіресіп бірге қызмет атқарды. Экспо 2017 халықаралық көрмесі кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз етуге атсалысты. Саламатсыздар ма, курсанттар мен офицер мырзалар? Сіздерді кезекті шығарылыммен құттықтаймын. Еркін тұр! Еркін тұр! Мұнда еліміздің әр түпкірінен келіп оқитындардың саны көп болғандықтан алыс жақын аймақтан атана туыс туғандары да құттықтап келіпті. Сонымен қатар жас лейтенанттарды құттықтау үшін құрметті қонақтарды іс-шараға арнайы шақырылды. Олардың қатарында азаматтық қорғаныс ардагерлері, төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы және оқу орнын тәмамдаған қазір түрлі қызметте жүрген түлектер бар. Уважаемые гости, уважаемые офицеры, курсанты, родители! Сегодня в 20-й раз единственное ведомственное учреждение органов гражданской защиты страны выпускает специалистов, отвечающих самым современным квалификационным требованиям. В этот торжественный и знаменательный день мы принимаем свои дружные ряды выпускников Кокчетавского технического института, которые уже завтра начнут работу в подразделениях, имея колоссальный задел глубоких теоретических знаний и хорошие практические навыки. Им предстоит своим примером показать, что воспитанники института – это офицеры с высокими моральными и деловыми качествами, способные решать задачи в экстремальных условиях различного характера. Ведь тенденция увеличения числа чрезвычайных ситуаций и их последствий требует от сотрудников гражданской защиты, состоящих
переднем крае по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций высокий уровень знаний и выучки. От их профессиональных навыков, грамотных и решительных действий зависит жизнь людей и благополучие. Только с начала текущего года силами подразделений комитета спасено 1449 человек. Эвакуировано из зон чрезвычайных ситуаций 991 человек. Оказана первая медицинская помощь 105 пострадавшим. Службой пожаротушения и аварийно-спасательных работ совершено более 12 тысяч выездов. Спасатель – это призвание людей, сильных духом, тех, для кого нет ничего важнее любви к отчизне, всех, кто беззаветно предан своей стране, кто защищает безопасность государства, общества и каждого гражданина. Көкшетау техникалық институты азаматтық қорған саласындағы бірегей оқу орны. Білім ордасына түсуге ниеттілер көп, сондықтан институтта оқу мәртебе. Біз үшін бүгінгі күн ерекше сәт. Офицер боламын деген курсанттың ең үлкен белесі жоғарғы әскери білім ордасын аяқтағалы отырмыз. Алдағы уақытта біз отанымызға адал қызмет етіп, тұрғындар мен Қазақстан халқын түрлі табиғи және техникалық апаттардан құтқарып, елімізге адал қызмет етеміз. 4 жыл ішінде бізге білім берген, әскери тәртіп берген профессорлық офицерлік құрамға және курс бастығына 4-ші курс түлектерінің алғысы шексіз. Пролетели года, все мы, друзья, изменились немного. Скоро наступит июнь и тогда каждый поедет своей дорогой. Так уж устроена жизнь у людей, что-то находят и что-то теряют. Больно смотреть всем на этих парней, что дружбу свою на разлуку меняют. Вот и все, пролетят слова по ветру. Вот и все, и подбросим две планеты. Вот и все, и курсанты не прощались. Это все, дружно шепчем расставание. Өзгенің өмірі үшін өзінің жанын пида етуге дайыр тұратын адал азаматтар ғана осы салада еңбек ете алады. Демек, Көкшетау техникалық институтына оқуға түсем деп бел байлаған әр азаматтың ел тыныштығын қорғайтынына сенім мол. Неберем бейсіміз басар ұлы Қадырбектің неберемдің мектеп мынау институт бітіріп диплом алу кеште келіп отырмын. Көптен көп рахмет айтамыз мынау институт ұжымдарына. О кісілер осынша балдарымызды тәрбиелеп мына үлкен бір азамат болып дипломдарын қолдарына алып жұмыс орнына аттанып отыр. Оларға сәттілік тілейміз. Жоғарыдан көрініп, биіктен шығып, генералға дейін көтерілген тілектеспіз әлі. Бүгінгі түлектер қызмет ету үшін еліміздің барлық өңірлеріне қажеттілік бойынша жолданбақ. Түлектер жауынгерлік тумен қоштасты. Бұл жылдағы игі дәстүр, сондай-ақ офицерлік қоштасу вальсі де ұмытылған жоқ. Лейтенант болғандардың курсанттық вагоны көтеріледі.
Уважаемые гости и родители, а сейчас вы можете полюбоваться на одной из замечательных традиций. В небо поднимается курсантский погон, который символизирует прощание новоиспеченных лейтенантов с курсантскими годами, своим учебным заведением и вступление в новую жизнь уже в качестве офицеров-спасателей. Ендігі кезекте Көкшетау техникалық институты ағымдағы айдың ортасында оқуға бейім үміткерлерді қабылдайтын болады. Білек күші бекем, денсаулығы, ойдағыдай жас жеткіншектер, ең бастысы ішкі істер департаментінде медициналық тексерістен өтулері қажет. Қазақ елінің тыныштығын қорейтін болашақ өрт сөндірушілерге артылып отырған міндетте зор. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитеті Көкшетау техникалық институтының екінші курс курсанты Жорабек Нұрсұлтан Баратұлы. Осы сәтті пайдалана отырып, мен өз отбасыма, туған туыстарыма, бауырларыма жалынды сәлем жолдаймын. Я курсант второго курса Көкшетауского технического института Исамбек Дархан Болатұлы. Пользуясь этим случаем, хочу передать большой привет моей семье, проживающим в городе Макинск, родным, близким и друзьям. Көкшетау техникалық институты бірінші курс курсанты Нұрмұхан Бигар Тимболатұлы. Осы сәтті пайдалана отыра, Ақтөбе облысында орналасқан өзімнің ата-анама, жолдастарыма, достарыма сәлем жолдағым келеді.